Түркістан қаласын түрлендіруде тұрғындардың да үлесі бар. Рухани Астананың халқы көше бойындағы бос орындарға жоба салу жұмыстарын шандандыруды. Осыдан екі апта бұрын қолға алынған тың бастама өз нәтижесін беруде. Дәлірек айтқанда, қазірге дейін екі бірдей аллеяның құрылысы басталса, балалар ойын алаңшалары аяқталуға жақын. Толығырақ әріптесін тарқатсын. Түркістан қаласын гүлдендіруісі қарқынды жүргізілуде. Мамандар шағын аллея кіші арбат салуға мүмкіндік бар аумақтарды таңдап, сол маңдағы халықпен жүздесу бірге ескер жасауда. Онда тұрғындардың мақсаты мен ойы барлығы дерлік тыңдалып, сәйкесінше жобаны өзгертіп, үшінші кездесуде нақты біріне тоқтайды. Бастама қолға алынған сәттен бастап, бүгінге дейін екі бірдей аллеяның құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Түркістанда өте сондай үлкен абаттандыру жұмыстар өткізіліп жатыр. Енді біздікі басқа қалаларға қарасаңыз, ең басты ерекшелігі, біз қала тұрғындарымен бірге бірлесіп, оларға ыңғайлы болсын деп, пайдалы болсын деп, өздерінің пікірлері бойынша, қажеттіліктері бойынша сол абаттандыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Енді мысалы, саябақ салатын болсақ, ең басынан бастап, сол саябақтың 400 метр радиусында сол аумақтың тұрғындарымен бірге әлеуметтік демографиялық зерттеу жасаймыз. Тұрғындардың үйлеріне кіріп, опрос анкетирование жасап, сол аумақтың жағдайын біліп тұрамыз. Мысалы, неше зейнеткер бар, кішкенде бала бар, орта жастағы адамдар, мысалы, мүгедек адамдар болса, солардың қажеттіліктерін назарға аламыз. Алғаш басталған аллеяның бірі Қазыбек би көшесі бойында орналасқан. Қазіргі таңда бұл жерде жұмыстың 80%-дан астамы аяқталған. Мамандардың айтуынша, алдағы уақытта тағы 5 аллея салу жоспарланып отыр. Барлығы тұрғындардың идеяларымен жүзеге асатын болады. Мақсат Тоқсанбай, Абылайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.